Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық басқармасына қарасты Сарыағаш аудандық орталық ауруханасы халыққа сапалы қызмет көрсетіп келеді. Ең бастысы, бүгінге дейін медицина мекемесінде коронавирус індетінің алдын алуға байланысты барлық тиісті талаптар жүзеге асырылып, екпе-егу жұмыстары жалғасуда. Сонымен бірге 190 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсететін аудандық ауруханада жалпы саны 150 кислород нүктелері әзірленген. Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық басқармасына қарасты Сарыағаш аудандық орталық ауруханасының жұмы коронавирус індетінің алдын алу және науқастарды емдеу бағытында еселі еңбек етіп келеді. Айталық, бүгінге дейін аудан бойынша жалпы саны 1065 азаматқа індетке қарсы вакциналар салынған. Олардың қатарында медицина, білім саласы және құқық қорғау қызметкерлеріне де тиісті екпе кезең-кезеңмен салынса, медицина мекемесінде 2 айға жететін қажетті дәрі-дәрмек қоры бар. Осылай деген аудандық аурухананың бас дәрігері Бақыт Мырзалиевтің айтуынша, мекемеде жалпы саны 150 кислород нүктесі мен 25 ИВЛ аппараттары әзірленген. Ең басты, дәл қазіргі таңда Сарыағаш аудандағы ахуал тұрақты деп бағаланып отыр. Ауданда жағдай бірқалыпты, тұрақты. Бірақ бұлмен біз шектеліп қалмауымыз керек. Бұл дүние жүзінде болып жатқан індет. Соған байланысты біздің ауданымызда да бірнеше іс-шаралар атқарылды. Бұл жүйелі түрде атқарылып келеді осы індет басталғалы. Қазіргі таңда ауруханада толығымен дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры толығымен толықтырылған. 30 төсек орындық инфекциялық госпиталь жұмыс жасап жатыр. Сонымен қатар мына біз енді біздің ерекшелігі шекаралас аудан болғаннан кейін карантин стационар 130 төсек орындық карантиндік стационарымыз бар. Сол жерде бір тәуліктің ішінде 100-ден аса 150-ге дейін біздің Қазақстанның азаматтары келіп, сол жерде оқшауланып, ПТР тесті алынып, соның нәтижесі шыққанша сол жерде оқшауланып жатады. Нәтижесі теріс болған жағдайда өз бағытымен кетеді. Бұл бойынша жұмыс осы басталғалы жұмыс жасалып келатыр, әлі де жұмыс жүріп жатыр. Пневмония, коронавирус инфекциясына келетін болсақ, қазіргі таңда ауданымызда өзімізде 25 науқас жатыр. Оның 12-сі Сарыағаштан болатын болса, 8-і келес ауданның. Осы аудан тұрғындары, жалпы облыс тұрғындарына міндетті түрде маскалық режим, дистанция және де өзіңді және өзгелерді, туыстарыңды сақтау мақсатында адам көп жиналатын жерлерге, шоғырланатын жерлерге бармауды міндетті түрде қолға алу керек. Сол талаптарды сақтай отырып, біз мына індетті былайша айтқан кезде алдын алуымызға болады. Індеттің жұқтыру жолдарын алдын алуға болады. Аудандық аурухананың негізгі мақсаты қазіргі технологияларды кеңінен қолдану негізінде жоғары сапалы медициналық қызмет көрсету болса, ең бастысы тұрғындардың денсаулығын нығайту болып табылады. Міне осы бағытта жұмыс жасайтын мекеме бүгінде 190 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсетуде. Қазіргі таңда штаттық кестеге сәйкес білікті дәрігерлер мен орта буын медицина қызметкерлері жұмыс жасап жатқан мекеме бірнеше бөлімнен тұрса, аурухана 385 төсек орынға шақталған. Бастысы, мұнда соңғы жылдары оңды өзгерістер көп. Аурухананың тынысы қабылдау бөлімінен басталады. Қабылдау бөлімі санитарлық талаптарға сай лас таза аймаққа бөлінген. Соның ішінде жоспарлы келген науқастарға бөлек жағдай жасалынған. Шұғыл келетін науқастарға бөлек жағдай жасалынған. Былайша айтқан кезде қабылдау бөлімінде бүкіл клиника диагностикалық тексерулерден өткізіледі. Сөйірде толық, егер шұғыл келген жағдайда, сөйірде бүкіл жағдай жасалынған. УЗИ аппараты, рентгені бар, ЭКГ-сы бар, барлық тиісті тексерулердің бәрін, ол міндетті түрде оны жан сақтау бөлімінде, болмаса бір емханаға апарудың қажеті жоқ, сол қабылдау бөлімінде жатқан науқасқа сол жерде уже диагнозы, алғашқы диагноз тұжырымы анықталып, содан кейін тиісті бөлімшеге жіберіледі. Бізде қазір аурухананың өзінде 11 бөлімше, олардың бәрі штаттық режимде жұмыс жасауда. Балалар бөлімшесі, кардиология, неврология, инсульт, барлықтарында науқастар сапалы медициналық көмек алып жатып, ол жерден қазіргі таңда бір жоспарлы емдеуді тоқтататындай қауіп көріп тұрған жоқпыз. Но дегенмен де жоғарыда айтқан карантиндік талаптарды сақтайтын болсақ, бұл жұмыс ары қарай жалғасын тауып кете береді. Енді оларға да медициналық құрал жабдықтармен толығымен қамтамасыз етілген. Травматология, хирургия бөлімінде барлығы видеоэндоскопический операциялар жасалынады. Олардың құрылғыларымен толығымен қамтамасыз етілген. Ота жасау барысында рентгенологический көріп жасалынып жатқан отаның немесе бір сөйлерде бір қиындықтар жағдай жасағанда ол да бір үлкен құрылғы аппарат болады. Сол аппаратпен де біз қамтамасыз етілгенбіз.
Яғни былайша айтқан кезде дәрігерлердің сапалы медициналық көмек көрсетуіне толық жағдай жасалынған. Кейінгі жылдары денсаулық сақтау ұйымын медициналық жабдықтармен қамту бағытына да басымдық берілген. Ал дәл қазіргі карантиндік шектеулер кезінде аурухана мен оған қарасты емханада тиісті талаптар сақтала отырып, келген науқастарды бір орынға шоғырландырмау бойынша кешенді жұмыстар жүзеге асырылған. Бұл бірінші кезекте коронавирус індетінің алдын алуға бағытталып отыр. 19-ші жыл осы инфаркт болып, осы жерге келгенімізде осы Сәриева Зәуре әйтеуір себепші болып Шымкентке жіберді ғой. Ташкент таба алмаған диагнозды осы жердегілер тапты. Содан бері міне әлхамдулилла жақсы бәрі. Тамақтары жақсы, міне жатар орындарымыз жақсы әлхамдулилла. Жылына екі рет, үш рет келіп жатып отырмыз жақсы. Әгер қолымда болғанда бәріне медаль берер едім. Аудандық орталық ауруханада 2018 жылдан бастап 20 төсек орынға шақталған инсульт орталығы да жұмыс жасайды. Бұл жердің өзі тек Сарағаш ауданы ғана емес, келес қазір тұрғындарына қызмет көрсетсе, орталықта жылына шамамен 500 науқас ем алып шығады. Ал мұнда инсульт алған науқастарды оңалту шаралары білікті мамандардың жіті бақылауында. Оның ішінде жаңа 6 төсек орын реанимациялық палата. Ал 14 төсек орын ол реабилитациялық палата болып есептеледі. Ол бөлімнің ішінде жаңа реабилитациялық жаңа бөлме бар. Сол жерде науқастар келген науқастар реабилитация жүргіземіз. Одан кейін жаңағыдай бөлімнің ішінде жаңа УЗИ аппараты бар, жаңа мынау УЗИ түсіріп, жаңа қолына жаңа толықтай тексеріліп, науқас түскен кезде жаңа компьютерлік томографияға түсіреміз. Сол жерде инсульттің қандай түрі екені анықталады. Соған қарап емі тағайындалады протокол бойынша. Аурухананың сыртында да жаңа реабилитациялық тренажерларымыз бар. Сонымен де жаңа науқастар айналысады. Денсаулық сақтау мекемесінде жарақат бөлімі де заман талабына сай жабдықталса, мұнда алғашқы медициналық көмек түрлерін көрсетуге барлық жағдайлар қарастырылған. Сонымен бірге аудандық аурухананың да айналасы көгалдандырылып, мекеме аумағы көркейе түскен. Абай Омаров, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы.